Дәріс 14. Кенді автобус жүргізушілерімен жеткізу. Дәріс жоспары. Автобус жүргізушілерді қолдану жағдайлар. Екінші, автобус жүргізушілер сипаттамасы. Автобус жүргізушілерді қолдану жағдайлар. Автобус жүргізушілерге кенді, тиеу немесе шөмішті тиеу жеткізу жабдықтарымен тиегіштермен, не дірілді көректендіргіштермен тиейді. Оларды 300-1000 метр ара қашықтықта орналасқан кең құдыққа не рельстік көлікке тиеуге арналған қайта тиеу қондырғыға жеткізуге дейін, ал кейде бірнеше шақырым қашықтыққа кенді тасымалдауға арналған негізгі көлік ретінде қолданады. Үлкен қашықтықта жеткізу мен тасымалдау біріктіріледі. Жеткізу қашықтығын 400 метрден 1000 метрге дейін жоғарылатқанда 20 тонналық көлікпен жеткізуге кететін шығын шамамен 35%-ға өседі. Кейбір кеніштерде келесі технологиялық тәсім қолданатын болған. Кенді шөмішті тиеу жеткізу машинамен немесе калийлік шахталарды комбайнмен тиеу, 1 км қашыққа дейін кенді автоөзі түсіргіштерімен жеткізу, кенді 150-200 мм ірілікке дейін көректендіру ұсатқышта ұсату, ұсақталған кенді оқпанға таспалы конвейермен тасымалдау, кейде көлбей оқпанмен жер бетіне тасымалдау, қатты кенде көректендіруші ұсатқыш агрегатында атанақ балғалы ұсатқыш, дірілдеу үшін немесе ысырмашын жырыл конвейер түрінде көректендіруші болады. Көрсетілген тәсім кеннің кондициялық кесегінің кез келген үлкен өлшемін конвейерлік көлікпен тасымалдауға мүмкіндік береді. Кейбір жерасты кеніштерінде автоөзі сүргіштер кенді блоктан не панельдің ұңғы бетінен жер бетіндегі 10-12 шақырым қашықтықтағы байыту фабрикаға тасымалдайды. Автоөзі сүргіштер сипаттамасы. Жүк көтергіштігі әдетте 20 тоннадан 40-50 тоннаға дейін болатын топсалы шанақпен байланысқан арнайы автоөткізгіштерді қолданады. Олар ыңғайлы төмен биіктікке, жол сапасына деген төмендетілген талаптарға ие, қуаттылығы 100-400 кВт болатын, пайдаланған газдарды каталитикалық және ылғалды түрде тазартатын дизельді қозғалтқыштармен жабдықталған. Шанақ әдетте төңкеріш, сирек телескоптық қозғалмалы болып келеді. Өнділігі 500-1500 тонна ауысымға тең. Соңғы жылдары сонымен қатар жүк көтергіштігі 60-80 тоннаға дейін автоөткізгіштер қолданылады. Бірақ олар тек кен қазбаның үлкен қимасында қолдануға жарамды. Кеніштерде негізінен торы тәрізді жүк көтергіштігі 20-40 тонналық төңкергіш шанағы бар, арнайы екі осты автоөткізгіштер қолданылады. Бұл кезде кен қазба қимасы 16-18 текше метр болуы керек. Назар аударғандарыңызға рахмет.